Электронды үкімет арқылы жүргізуші куәлігін алу барынша жеңілдетілді. Енді куәлікті қайта алу үшін онлайн құжат тапсырғанда екінші деңгейлі банктен алған алдыңғы төлем чегінің мәліметтерін енгізсе болады. Ол үшін Егопорталының төлемдер деп аталатын бөлімінде бұрын төленген деген түймені басып, чектің деректерін енгізесіз. Одан соң табылған чегіңізді таңдап, электрондық сандық қолтаңба арқылы қол қою керек.